В 60-х годах... Алпысыншы жылдары Петропавлдағы газеттердің бірінде бейтаныс кісінің суреті деп аталатын мақала басылды. Мына сурет және мына кісі. Шын мәнде бұл әйгілі қазақ ақыны, әрі прозаик Мағжан Жұмабаевтың ең соңғы сурет еді. Ол қашан түсірілген? 1938 жылы Мағжан тұстап әкеткен соң, НКВД қызметкерлері оның ағасы Аба Мүслімнің үйін тінтуге барады. Аба Мүслім бауырының суретін қабырғада ілініп тұрған Ленин суретінің артына жасырады. Үйдің астан кестеңін шығарып тінтіген НКВД қызметкерлері ештеңе таппайды. Олар ілініп тұрған көсем суретінің артқы жағын тексеру былай тұрсын, оған қол тигізудің өзін күнә деп санаған. Дегенмен тінтуден соң Аба Мүслімді де тұтқындайды. Кетіп бара жатып ол әйеліне бір аптадан соң Ленин суретінің шаңын сүрттеп сыбырлап үлгереді. Әлбетте Аба Мүслімнің әйелі Гүлбарам қайнысының суретін тауып алады, бірақ өмірінің соңына дейін ол туралы ешкімге тіс жармайды. Өлер алдында ғана баласы Қабдошқа қабырғадағы Ленин суретін ешқашан алма деп ескертеді. Осылайша бұл сурет тағы бірнеше жыл бойы жасырынған күйі тұра береді. 60-шы жылдары ғана Қабдоштың балалары көсемнің орнына ата-анасының суретін ілгісі келген кезде ғана ақын суретін тауып алады. Бірақ оның кім екенін білмей суретті редакцияға алып барады. Бір ғана суреттің тарихына қарап отырып қорқынышты сол дәуірде жарқын тұлғалар туралы естелікті аяусыз жоюға тырысқанын ұғынуға болады. Ең жақын туыстары Мағжанды танымай тұрғанда басқа жұрт оның кім екенін қайдан білсін? 60-шы жылдары ол қағаз жүзінде ақталғанына қарамастан, Жұмабаев шығармашылығы 80-ші жылдардың ортасына дейін тыйымнан толық босай алмады. Не себепті? Совет билігі неден қорықты? Оны түсіндіру қиын емес. Мағжан өлеңдері күш-жігерге толы еді. Оның шығармашылығы тұтас ел мен халықтың басына түскен ауыртпашылықты дәл сипаттайтын. Қыранымын сары сайран даланың. Қос қанатым алтын Алтай оралым. Еркін дала ардақтысы еркесі. Бетім қайтпай өскен батыр баламын. Асқан алып ата затым сұрасаң. Асқан дана ана затым сұрасаң. Шашып жалыны жас жолбарыс ұмтылса, қорқақ құлдар қалай қарсы тұрасың? Тірілтейін алып атам аруағын, тазартайын сарырқамның топырағын, жан жағына тегіс бейлік жүргізіп, кемеліне келсін кейін ғұрпағым. Нағыз дарын иесі, дарында ақын, дарының кім екенін білгіңіз келсе, Пушкинді алыңыз, оқыңыз, Мағжанның өлеңдеріне көз жүгіртіңіз. Мағжан поэзиясының бір ұтымды жері, оны басқа тілге оңай аударуға болады. Өлең тілі жеңіл, түсінікті шабыт береді. Оның өлеңдері шабыт шақырады. Мағжан Жұмабаев ары таза халық мәңгі жасайды дегенде жиі айтатын. Бұл Мағжан Жұмабаевтың сөздері, оны Мұхтар Әуезов қайталаған. Мағжан жаны таза, арманшыл, қиялшыл болып өсті. Солтүстік Қазақстанда табиғаты сұлу мекенде дүниеге келген. Бала жасында күні бойы дала езгенді, күндіз көк аспандағы ақша бұлттар көшін, ал түнде жарық жұлдыздардың жымыңдағанын бақылауды ұнататын. Соған қарап, терең қиялға бататын. Родители Мағжана были людьми. Мағжанның әке-шешесі ауқатты адамдар еді. Әкесі Бекен би болыс болды. Балаларын оқытуға жағдайы жетті. Мағжанның алты ағасы, екі әпкесі бар болатын. Бірақ ата-анасы Мағжанға үлкен үміт артты. Өйткені ол жастайынан алғыр,
білімді бала болып өсті. 4 жасында оны оқуға берген. Мұғалім кішкентай Мағжанға тіл әдебиет үйреткен. Алғашқы өлеңдерін ол 14 жасында жазған. Сол кезде поэзияға құштар екенін түсінген. Мағжан Кемеңгер Абайға еліктеп өсті. Оған өлең арнап, сөзі баға жетпес асыл, шын хәкім, ғалым әрі ойшыл деп сипаттады. Абай секілді Мағжан да шығыс пен батыс поэзиясын ұштастыра білген дарын иесі. Бірақ ұстазы Абайға қарағанда, Мағжан өлеңдерінде көпке өнеге айтуға құмар болмады. Сөз ұйқасынан ләззат алатын ақынша жырлады. Бұған қоса Мағжан Жұмабаев қазақ поэзиясына өлең шумақтарының жаңа түрлерін, ақ өлең, еркін өлең, прозадағы өлеңді енгізген алғашқы ақын. Будучи подростком, он поступил... Бозбала Мағжан Петропавл медресесіне оқуға түседі. Сосын білім іздеп Қызылордаға барады. Ал 1910 жылы Уфа қаласындағы жоғарғы мұсылман білім мекемесіне қабылданады. Татар қаламгері классик ғалымжан Ибрагимовтен тәлім алып, соның көмегімен 1912 жылы алғашқы «Шолпан» жыр жинағын басып шығарады. Қазақ тіліндегі араб қарпымен басылған осы кітап жас ақынды дүйім қауымға таныстырды. Отқа ұшар көбелек, қарамай сорлы алдартын, ойына кіріп шықпайды, күйдірер деп от жалын. Желімен кетсек қанаттың, көбелектей күйерміз, алам деп алтын барғанда, күлден кебін киерміз. Ол шынымен де отқа ұшқан көбелекте еді. Ақиқат пен махаббат отына талай күйсе де, ешқашан өзін, күші мен сезімін аямаған ақын. Көңілі шын қалаған дүниеге жан тәнімен кірсетін. 1913 жылы ол омбыдағы мұғалімдер семинариясына түсіп, оны алтын медальмен тәмамдаған. Дәл осы омбы қаласында Мағжан үзеңгілес достарын, Алаш партиясының болашақ жетекшілері Ахмет Байтұрсыновты, Міржақып Дулатовты, Әлихан Бөкейхановты кездестіреді. Қазақ зиялылары дарынды ақынға бірден назар аударады. Өйткені олар Мағжан шығармашылығы не туралы екенін жақсы түсінді. Еркіндікті, тәуелсіздікті, жаңа өмірді аңсау Мағжан өлеңдерінің басты ұрандарының бірі. Олардың да жүрегіне жетті. Сөйтіп жас ақын алаштықтардың бастамалары мен кездесулеріне жиі қатысатын болды. Екінші жалпыұлттық қазақ құрылтайында 25 адамнан тұратын Алашорда үкіметі құрылды. Сол 25 орынның 10-ы қазақтар арасында тұратын басқа ұлт өкілдерінен, 15-і қазақтардан сайланды. Яғни үкіметтен басқа ұлт өкілдеріне 40% берілді. Тағы бір айта кететін жайт, өз жері жоқ халықтарға Алаш Республикасы құрамынан аумақтық автономия бөлу мүмкіндігі де қарастырылған. Бұл дегеніңіз Алаш көп ұлтты емес, ұлттық диаспоралары бар ұлттық мемлекет болды дегенді білдіреді. Экстерриториальную автономию в республике Алаш. Понимаете, да? Это было интернациональное государство, то есть это было не многонациональное государство, это было национальное государство с национальными диаспорами. Оқыған тоқығаны мол, күреске бел буып шыққан адамдар еді. Басқа жол жоқ. Ол заманда осы жерлерді, онда тұратын халықтарды күш біріктіріп құтқарудан басқа құндылық болған емес. Олар осылай күрес жолына түсті. Оны жүргізудің түрлі әдістерін іздестірді. Мәселен, Мағжан Жұмабаевтың өлеңдері де күрестің бір жолы. В разных направлениях. И вот Мағжан Жұмабаев, пожалуйста, вот его стихи. 1917 жылғы төңкеріс. Ресейде монархия құлады. Түздегі ұлттардың, оның ішінде қазақтардың жаңа өмір бастауға үміті оянды. Алаш автономиясы жарияланған соң, Мағжан құрылтай жиналысының депутаты, қазақ мектептерінде оқулық дайындау жөніндегі комиссия мүшесі болуға ұсынылады.
Бастаған ісін аяқсыз қалдыруды ұнатпайтын Мағжан бұл жұмысқа да білек сыбана кірісті. Ол саясатқа аса қызыға қоймады. Бірақ туған халқына білім беру, ағарту ісін Жұмабаев жан тәнімен атқаруға дайын болды. Қажырлы еңбегінің арқасында мектеп оқулықтары басылып шықты. Сонымен бірге ол педагогика жөнінде еңбек жазды. Былайша айтқанда, Мағжан Жұмабаевты қазақ педагогикасының негізін қалаушы деуге болады. Өскелең ұрпақты тәрбиелеуде Мағжан басты рөлді педагогтарға, мұғалімдерге ұсынады. Ол педагогтардың баламен дұрыс жұмыс істеуге қажетті ең маңызды қасиеттерді анықтайды. Мағжанның пікірінше ұстаз ең алдымен баланы тұлға ретінде құрметтеуі керек. Сонымен бірге ұстаз сауатты әрі әдемі сөйлеп, баланың ойлау қабілетін оята білуге тиіс. Уақыты келгенде Жұмабаевтың өзі де Петропавл мектебінде ұстаздық еткен. Шәкірттері ол туралы былай деп еске алған. Пушкин атындағы мектеп оқушысы Татьяна Нетесованың естелігінен. Мағжан Бекенұлының біздің сыныпқа алғаш кірген сәті есімде жатталып қалыпты. Бірнеше сабақтан соң біз жаңа ұстазды жақсы көріп кеттік. Оның әр сөзін «ең бұзық» деген оқушылар да дейін қойып тыңдайтын. Сабақ аяқталғаннан кейін де бізді сыныптан қуып шығу оңайға түспейтін. Петропавлда Мағжан өмірінде маңызды із қалдырған адам Зылиха Жалтырованы алғаш рет кезіктіреді. Олар бір-бірін бірден ұнатқан, бірақ олардың қосылуына тағдыр бөгет жасады. Мағжанға біраз уақытқа басқа жаққа кетуге тура келген, ал Зылиханы басқа біреуге, оның отбасының материалдық жағдайын шеше алатын ауқатты, ықпалды адамға атастырып қойған. Мағжан бар ынтасын жұмысқа арнады. Ол журналистикамен шұғылданды. Көп жазды. Батыр Баян поэмасы мен Шолпанның күнәсі шығармасын аяқтайды. Мағжанды жұрт жақсы қабылдады. Оны әдебиет зиялысы Брюсов пен жиі салыстыратын, соған теңейтін. Мағжанды көп білетін адам деп танитын. Оның үстіне Мағжан сымбатты жігіт болған. Оны суреттерінен де байқауға болады. Ол тез тіл табысатын адам еді. Ол дүниеге өзгеріс жасау үшін жаралған болатын. Мұндай кісі барлық жағынан да тартымды болғаны жөн. Ал Мағжан адамдарды тез баурай білген. Ақындығы да оның насихатына қосымша дем берді. Пришел на эту землю для того, чтобы что-то изменить с опорой на людей. Значит, он должен быть привлекательным во всех отношениях. И у него такое личное обаяние, так сказать. В общем, вот оно усиливало его проповеди, скажем так, поэтические проповеди, его призывы и так далее. 1923 жыл Мағжанның өмірінде жаңа белес басталды. Ағарту ісінің халық комиссары Луначарскийдің шақыртуымен Мағжан Мәскеуге жол тартады. Сол жерде ол шығыс еңбекшілерінің коммунистік университетінде шығыс тілдерінен сабақ беріп, қосымша білім алады. Мәскеу әдебиет және өнер институтына Брюсов жетекшілік ететін. Дәл осы Брюсов Жұмабаевты қазақтың Пушкині деп атаған. Орыс поэзиясында символизм ұғымын ашқан Брюсов Мағжан өлеңдерінде терең символизм жатқанын да бірінші байқаған. Мағжан Жұмабаев зар заман ұрпағы, әлеуметтік қасіреттер куәгері, жақсылық пен жамандық, өлім мен өмір арасында өмір сүрген ақын. Мағжан Мәскеуде Горький, Лермонтов, Блок, Бальмонт секілді орыс және әлем классиктерінің еңбектерін қазақ тіліне аударуға көп уақыт бөлді. Гёте, Гейне және басқа да шетел ақындарының өлеңдері мен поэмаларын қазақ тіліне тәржімалады. Сөйтіп халық ағарту ісіне аса маңызды әрі баға жетпес еңбек атқарды. Ұстаз Абайдың жолымен жүрген Мағжан Жұмабаев арқасында қазақтар әлем әдебиетінің құнды мұраларымен танысуға мүмкіндік алды. Есенин, Маяковский, Мандельштам сияқты орыс ақындарымен таныстығы да Мағжанға үлкен ықпал етті. Үздік лирика, махаббат лирикасы, қазақ сөз сапта өнеріндегі ең үздік лириканы Мағжан Жұмабаевтың өлеңдерінен табамыз. Ғажайып, теңдессіз лирика. Мұндай тезиске менің де дәлелім бар. Басқа да мысалдар келтіре алам. Анам Фатима Ғабитоваға жан жары Ілияс Жансүгіров талай жыр жолдарын, керемет өлеңдер арнаған.
Ильяс Жансүгіровті де ел таныды. Мұқты ақын, бірақ анамыз Фатима қуғында, айдауда жүрген уақытта жоқ, қазақ топырағында туған ең мұқты, ең күшті ақын Мағжан деп айтатын. Ильяс Жансүгіров состоялся тоже удивительной мощи и силы поэт. Но Фатима, вот наша мама, так вот, она уже в изгнаниях, там, в ссылках и так далее, она говорит, жоқ, бәрі-бір, так, в общем, да, сол. А ең мықты, ең күшті ақын, қазақтың топырағында туған Мағжан деп. Сүй жан сәулем, тағы да сүй, тағы да. Жылы, тәтті, утарады ханыма, бұл ләзәттің бір минутын бермеймін, патша тағы бүкіл дүние малына. Мына өлең жолдары Мағжанның бірінші әйелі Зейнетке арналған. Шоқан Уәлихановтың немере қарындасы, текті жерден шыққан білімді, сұлу қыз ақын жүрегін жаулап алды. Үйленді, бақытты, ұрыс-керіссіз өмір сүрді. Бірақ олардың қуанышы ұзаққа созылмады. Зейнеп тұңғышын босану кезінде қайтыс болды. Мағжан жаңа туған сәбиімен қалды. Нәресте де 9 айлығында өкпесі қабынып қайтыс болды. Қатар келген екі бірдей қайғы Мағжанға өте ауыр тиді. Алайда сол кезде сынаққа толы өмірдің енді ғана басталғанын ол сезген жоқ еді. 20-шы жылдар алғашқы нәубет басталған кез. Сол кезде Қазақстан жаңа құрылған Қырғыз АССР деп аталатын. Халық Совет үкіметі жүргізген әскери коммунизм саясатына тап болды. Азық-түлік салымы, халықтың малын тартып алу, азамат соғысы. Қуаңшылық пен малдың қырылуы халықты одан сайын титықтатты. Ауылдағылар жұмыс пен тамақ іздеп қалаға ағылды. Көбі Қазақстаннан Қытай, Өзбекстан, Ресей жаққа қарай ауды. Мағжан Жұмабаев ашыққандарға көмек жөніндегі төтенше комиссия құрамына кірген. Бұл комиссия тамақ жоқтарға азық-түлік пен жылу жинаумен, сонымен бірге қараусыз қалған балаларға көмектесумен айналысатын. Азамат соғысынан кейін Қазақстанда жетім бала күрт көбейген. Жұмабаев халқының ауыр тағдырын аз да болса жеңілдету үшін аянбай еңбек етті. Нөмірі 4-ші мандат. Ақмола губерниясы ашыққандарға көмек жөніндегі төтенше комиссия төрағасының орынбасары Жұмабаев Мағжан Бекенұлы ашқандарға көмек көрсету жұмысын күшейту үшін Петропавл және Көкшетау уездеріне жіберіледі. Жолдас Жұмабаевқа. Бірінші, аш азаматтарға көмек қорына түскен азық-түлік есебін дәл жүргізу. Соңғы есептерді тексеру, кемшіліктер мен олқылықтар анықталған жағдайда оларды тез арада жою. Екінші, аш азаматтардың дәл есебін дайындап, ашыққан аудандарды жағдай тәуір аудандарға бекіту. Үшінші, үгіт насихат әдісімен мал азық-түлікті ерікті түрде жинауды күшейту шараларын қабылдау. Төртінші, ерікті түрде берілген мал мен азық-түлікті аш азаматтар арасында ережеге сай бөліп беру тапсырылады. Ең қорқыныштысы, Мәскеуде отырған Совет үкіметі апаттың қаншалықты зор екенін түсінбеді. Сол себепті оны жоюдың тиімді әдістеріне жүгінуді жөндеп таппады. Аш азаматтарға көмек жөніндегі орталық комиссия, оның төрағасы Сейітқали Меңдешев, Орынбор, Орал, Ақтөбе, Бөкей, Қостанай облыстарын аштықтан зардап шеккен аймақтар деп тану туралы арызды Мәскеуге бірнеше мәрте жолдаған. Осы облыстардан азық-түлік алымын алып тастағысы келген. Қазақстанда алғашқы нәубет жылдары 1 миллионнан астам адам өлгені мәлім. Но первый голод, он был неожиданным. Қазақтардан алғаш рет малды тартып ала бастады. Соның салдарынан ел аштыққа орынды. Оның үстіне қазақтардың дені көшпелі өмір салтын ұстанатын. Қазақстан көшпелі тұрмыстан отырықшылыққа 1928 жылы көшті. Ал оған дейін көшіп қонып өмір сүрген. Оның үстіне төңкеріс, азамат соғысы, ақтар мен қызылдар тартысы да кері әсер етті. Бұны қазақтарға жасалған алғашқы соққыға жатқызуға болады. Мағжан Жұмабаев сол жылдары азаматтық ұстанымын таныта білді. Аштық басталғанға дейін Орынборда аш азаматтарға көмектесетін америкалық
Ара компаниясы жұмыс істеген. Еділ бойын мекендеген халықтарға көмектескен, оның шарапаты қазақтарға да тиген. Ал нәубет жылдары бар көмек зауыттарға, фабрикаларға, өндіріс нысандарына жұмсалды. Өйткені онда пролетариат жұмысшы тап өкілдері істейді. Ал қазақтар шаруашылықпен айналысады. Олар бай деп есептелген. Шын мәнінде олай емес еді. По помощи голодающим, которые они там, даже в то время Америка и Европа помогала. Помогала народам по Волжье. И в то же время и Казахстану как бы преподала. Но вот эта вся помощь, она шла на заводы, фабрики, промышленные объекты. Потому что там как бы первое это пролетариату, рабочему классу. А то, что казахи, они как крестьянство. А крестьянство это зажиточное, что у них все. Хотя было это не так. Өте ауыр жылдар. Босқындар, үйсіздер, теміржол станциялар мен вокзалдар сабылған адамға толы. Кей аймақтарға індет жайылды. Адамдар шөп шалам, өсімдіктің тамыры, үзіліп бара жатқан соң тіпті өлексе жеуге де мәжбүр болды. Халық қасіреті Мағжанның жүрегін қан жылатты. Ақын оны жыр жолдарымен қағаз бетіне түсірді. Көрмейін рахат, жанайын. Жалын болсын маңайым. Күйейін, азап шегейін. Жырыммен жаным жұбатам. Жырыммен жұртымды оятам. Несіне жас төгейін. Еркін ойлайтындарды қуғындайтын жылдар келген уақытта дәл осы өлең жолдар үшін оны кер тартпа, азғын ақын деп кінәлей бастаған. Мағжан кер тартпа адам емес еді. Басына ауыртпалық түскен ең қайғылы жылдары да оның жүрегі жылулық пен құштарлыққа толы болған. Ең ауыр тиген жылдары да оның жүрегі сүйе білген. Бірде Петропавлға қазаннан өте бай көпес Абдулла Ақчурин жас әйелі Гүлсіммен бірге келеді. Мағжан оны көрген бетте ғашық болып қалады. Сұлудың көңілін аулауға тырысып бағады. Оған тамаша жыр жолдарын арнайды. Бірақ мұндай махаббаттың болашағы жоқ еді. Гүлсімнің күйеуі осындай байланыс барын біліп қойып, әйелін Мәскеуге алып кетеді. Кетерінде Мағжанды өлтіруге ант ішеді. Да, у Мағжана было много. Мағжанның жауы көп болды. Ол жас, сымбатты, дарынды, білімді жігіт еді. Ауқатты отбасында туған, оны қыздар жақсы көрді, достары сыйлады, халқы құрметтеді. Бұл жағы қарсыластарына жақпады. Қалам ұстаған әріптестері қызғанды. Олар оның жалындаған талантын көре алмады. 20-шы жылдардың ортасында баспасөзде ақынның абыройына кір келтіретін, жалаға көбірек ұқсайтын мақалалар жариялана бастайды. Мағжанның жақтастары әлбетте оны қорғады. Мәселен, Смағұл Садуақасов, ақын Мағжанның түбіне жетсек, бәрі де құрдым болады деп мәлімдеген. Қошке Кемеңгеров, Мұхтар Әуезовтерде жала жауышларды тоқтамға келуге үндеді. Ақынды босқа кінәламауын өтінді. Дегенмен, араша түсушілердің үні даурыққандар дүбірінің тасасында қала берді. Өйткені көре алмайды. Сәбит Мұқанов оны қатты қызғанған. Жұрт Мағжан Жұмабаевқа Сәкен де Ілияс Жансүгіровте теңесе алмайды дейтін. Ал Сәбит Мұқанов одан артық санаған. Өйткені өзін ұлы ақынмын, пролетариат ақынмын деп есептеген. Мағжан Жұмабаев бір мақаласында осы туралы да жазыпты. Халық ақыны атану үшін тегі пролетариат болу керек дегенді мысқылдаған. Оның Сәбит Мұқановты мысқылдаған сатираға жататын өлеңдері де бар. Сәбит Мұқанов та оның бұл қылығын кешіргісі келмеді. Өмір бойы содан кек алумен болды. Мағжанның көзі тірі кезінде де өлгеннен кейін де кек алуын доғарған жоқ. Юмористический, сатиристический, который усмеял Совета Муханова. Конечно, Совет Муханов этому не простил. И на протяжении жизни он этому мстил. И при жизни Мағжана, и после его смерти. А в 1924 году... 1924 жылы Орынборда Мағжанның үстінен әдеби сот өткізіліп, оның өлеңдер жинағын талдағандар мынандай қортынды шығарады. Біріншіден Жұмабаев қазақ халқының қорғаушысы, совет билігінің жауы деп мойындалсын. Екіншіден
үкіметтен оның шығармаларының бәрін оқырман аудиториясынан тәркілеуді сұрау қажет. Үшіншіден, Жұмабаев шығармаларының совет баспаларында жариялануына жол бермеу керек. Бұл оқиға 1924 жылдың басында болған. Әдеби соттың артында шынымен Қазақ совет жазушысы Сәбит Мұқанов тұрды. Ең қызығы 18 жылы Қазақстан аумағындағы азамат соғысы кезінде Сәбит Мұқанов Омбы қаласында Мағжан Жұмабайұлының пәтерінде тығылып отырған. Мағжан оған жұмысқа тұруға көмектескен, пәтер тауып берген. Одан қалды, бір пәтерде тұрған уақытта Мағжан Жұмабаев оған орыс тілі мен қазақ грамматикасын үйреткен. Содан 6 жыл өткенде Сәбит Мұқанов оның үстінен әдеби сот ұйымдастырады. Они проживая под одной крышей, Мағжан Жұмабайұлы обучал ему русскому языку и казахской грамматике. И спустя, скажем так, ну сколько, 6 лет спустя, Сәбит Мұқанов организовал, так сказать, литературный суд над ним. Мағжан Жұмабаев өте танымал ақын болды. Оны бәрі мойындады. Мәселен, Сәкен Сейфуллиннен бастап, сол замандағы басқа да ақындар Мағжан Жұмабаевты бірінші деп білген. Ешқайсысы мақалаларында, басқа да жазбаларында Мағжан Жұмабаев нашар ақын демеген. Ал мұндағы кеңесте Сәбит Мұқанов үш мәселе көтерген. Біріншісі, Мағжан Жұмабаевты совет билігінің жауы деп жариялау. Ол совет билігінің жауы, өйткені 17 жылы Орынборда Алашорданың екінші съезіне қатысқан. Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсыновтармен бірге жүрген, өлеңдер жазған. Мен жастарға сенемін деп аталатын жастардың ұлттық маршын жазған деп айыптаған. Екінші көтерген мәселесі Мағжан Жұмабаевтың кітаптарын, жарияланған өлеңдерінің бәрін тәркілеу. Баспадан, кітапханалардан, барлық жерден алып тастау. Сәбит Мұқанов көтерген үшінші мәселе, оны әдеби қызметке сол кездегі қоғамдық советтік қызметтердің бәріне жолатпау. Сочинял стихи, что он автор марша молодежи, национального марша. Мен жастарға сенемін, я верю, молодежь. Вот это марш был такой походный. Потом вторым пунктом, который он обвинял, что все, которые книги Мағжана Жұмабаева, стихи опубликованные, что надо изъять их из вообще с печати, вообще снять с библиотек, все убрать. Это второй был пункт. И третий пункт, который Сәбит Мұқанов ставил, третьим пунктом, что вообще его не подпускать к литературной деятельности и вообще к общественной советской деятельности того периода. Я, ол жылдары әдебиет әлемі, әскери әрекеттер мен идеологиялық күрес сахнасына айналып үлгерген. Ақындар мен жазушылар қарама-қайшы екі лагерге бөлінді. Революция бұлбұлдары мен буржуазия ұлтшылдары делінетін екі топ қалыптасты. Мағжан Жұмабаевты екіншісіне жатқызды. Оның жазғандарының бәрін біріншісі жоққа шығарып сынап отырды. Жала жабу қалыпты жағдайға айналған заман орнады. Бірақ Мағжан одан биік тұрды. Өйткені өз құнын білетін. Сол себепті көре алмаушылардың былапыт сөздеріне назар аудармауға тырысатын. Сол жылдары ақын алқа деп аталатын әдеби үйірме құрады. Әлихан Бөкейханов, Сұлтанбек Қожанов, Жүсіпбек Аймауытов, Мұхтар Әуезов мақұлдаған табалдырық деп аталатын әдеби эстетикалық бағдарлама әзірлеуге кіріседі. Өсек аяң желде ескен жылдары Зылиха оның сүйенішіне, қорғанына айналды. Я, ақынның алғашқы махаббаты, амалсыз айырылысқан Зылихасы. Қайта қауышқан екеу енді ажырамауға серттеседі. Все осуждали их. Екеуі туралы сөз таратқандар көп болды. Бірақ Зылиха мен Мағжан сыпсың әңгімеге мән бермеді. Олар қауышқанына қуанды. Екеуін поэзияға, өнерге деген махаббат біріктірді. Екеуі сөз сиқырын сағат бойы талқылаудан жалықпайтын. Зылиха Мағжанның әйел атанып қана қоймай, оның өлеңдерінің алғашқы тыңдаушысына айналды. Бұдан қалды Зылиха ақынның барлық өлеңін жатқа айтты. Ол сын көбейген жылдары Мағжанға сүйеніш болды. Өзін ақын санайтын дарынсыздардың жаласы төбелеп жауып, шын ақын еңбектерін жоюға дейін барғанда да Зылиха Мағжанның жанынан табылды. Олар ақын өлеңдері зиян, улы деп айқайлады. Дегенмен шуылдақтар Мағжанның сымбаты мен поэзиясының сұлулығына сын таға алмай дымы құрды. Он был подвергнут ложной, лживой критике. Оған жала жапты, жалған сын тақты.
қудалады. Мағжан Жұмабайұлының сынмен қудалауды Сәбит Мұханов бастап берді. Сосын оның бұл әрекетін тағы бір қазақ, совет классик жазушысы Әбділда Тәжібаев қолдады. Оған қоғам қайраткері әдеби сыншы Ғаббас Тоғжан қосылды. Ол да өткір сынын аямады. Қазақстанда совет билігі орнай бастаған уақыттан ол күш алғанға дейін елде Жүсіпбек Аймауытұлынан кейін дәл осы Мағжан Жұмабайұлы қудалау құрбанына айналды. Острой критике. То есть с момента установления советской власти в Казахстане, усиления, скажем, обоснования советской власти в Казахстане, началось, одним из первых жертв пал именно после Жүсіпбека Аймауытұлы, именно Мағжан Жұмабайұлы. 1929 жылы Жұмабаев тұтқындалды. Бірнеше жылға созылған арандатушылық дегеніне жетпей қоймайды. Оның үстіне Қазақстанда кіші қазан жасаған Филипп Голощекин басқарған кезең еді. Шолақ саясаттың салдарынан қазақ зиялы қауымының 300-ден астам өкілі бір мезетте жойылды. Мағжан болса, қанға бөккен Бутырск түрмесіне жөнелтілді. Одан соң 10 жылға лагерге айдалды. Мағжан Жұмабаевтың Злихаға жазған хаты. Злиха, сүйіктім. Саған жасаған көп қиянатым, өте алар алмасымды білмеймін. Жаман хабарды саған естірту өте ауыр, бірақ күйеуің бақандай 10 жылға сотталды. Бақандай 10 жылға. Кінәлімін деп есептемеймін. Кінәлі емес екенімді өзің де білесің. Злиха, өтінемін. Маған жолығуға кел. Бірақ әуелі Мәскеуге барып, Лубянкадан кездесуге рұқсат ал. Сосын Максим Горкиге кіріп, мені негізсіз қамағанын, кінәм жоқ екенін, жаңа билікке, Қазанға қарсы сын айтпағанымды түсіндір. Злиха ақының соңынан ерді. Жарына адал, батыл әйел, өмірінің көп жолын жоқ іздеумен өткізді. Мағжан қай жерде айдауда жүрмесін, әйелінің жақын жерде жүргенін үнемі сезді. Беломор каналды салғанда, немесе Карелияда орман отағанда, арнай режимдегі Словецк лагерінде өткізген жылдарда да Злиха артынан қалмады. Екі аяғынан қан кеткенше шаршап шалдығып, лагерге әзер жеткен әйеліне Мағжан: «Злиха, қымбаттым, сені иығыма отырғызып, Меккеге дейін алып барғым келеді. Мен үшін сенен асқан қасиетті жан жоқ» деген. Мағжан жазған хаттағы өтінішті мүлтіксіз орындаған Злиха, Максим Горький мен оның әйелі Екатерина Пешковаға барып, олардан жазықсыз сотталған күйеуіне көмектесуді жалына сұрайды. Соның арқасында жаза мерзімі 3 жылға қысқарады. Сөйтіп 1936 жылы Мағжан бостандыққа шығады. Мен қуансам, жас баладай қуанам. Көрген адам талай деген есалаң. Мен қайғырсам, орнатамын қиямет. Жас баламын, тағы да тез жұбанам. Күлсем егер есім шығып күлемін. Жылағанда қап-қара қан төгемін. Қасым болса, қанын ішкім келеді. Досым болса, жолында оның өлемін. Мағжан үйіне Петропавлға оралады. Ұзақ уақыт жұмыссыз дейді, табады. Бірде мектепке, бірде техникумға жұмыс орналасады. Бірақ барлық жерден бұрынғы күнәсі үшін қуылады. Ең сорақысы, оның шығармаларын оқырманға жеткізуге тыйым салынады. Дарынды ақынның дауысын естіртпеуге тырысады. 1937 жылғы 27 желтоқсанда Мағжан тағы тұтқындалады. Бұл жолы оған Жапон барлау қызметімен байланыс орнатқан
контрреволюциялық әрекет жасаған, пантюркизм және буржуазиялық ұлтшылдықты көксеген деген айыптар тағылды. Мағжан Жұмабаевты тергеу хаттамасынан. Қазақстандағы антисоветтік ұлтшыл ұйымның мүшесі болып, соның тапсырмасымен антиреволюциялық жұмыс атқарған үшін ұсталды. Осыған кінәлімін деп есептейсіз бе? Бұған кінәлімін деп есептемеймін. Алайда бір апта өткен соң ол тағылған айыптарының барлығын мойнына алады. Қамаудағы ақынның сағын сындыру үшін қандай қорлық пен азаптау әрекеттеріне барғаны бізге беймәлім. Сотталушы Мағжан Жұмабаевтан арыз. Совет билігі алдында кінәмді жуғым келетіндіктен маған тағылған айыптарды мойындаймын. Мен Жұмабаев бірнеше жыл бойы шетелдің біріне тыңшылық жүргіздім. Жапония үшін тыңшылықты мен Жұмабаев 1919 жылы бастап, 1929 жылға, яғни ұсталып, лагерге жөнелтілгенге дейін жүргіздім. 1936 жылы жаза мерзімі аяқталып, Қазақстанға оралғаннан бастап, аталған ел үшін тыңшылық жұмысты қайта жалғастырдым. Ол ажалды азаптан құтылудың амалы ретінде күтті. 1938 жылғы 19 наурызда көктемнің бір күнінде жұлдыздай жарқыраған қазақ ақыны халық жауы ретінде атылды. Мағжаннан соң оның отбасының барлық мүшесі, әкесі, аға әпкелері қудалауға ұшырады. Сұм тағдырдың емес пе бұл мазағы? Аз өмірде естен кетпес азабы. Жаты түгіл жақынына жек сұрын болып, өзі тілесін деп қазана. Қылсын мазақ, мейлі тағдыр ойнасын. Жалмауыз жер мейлі жұтсын. Жансыз суық көзін қадап қу өлім. Тез деп күтіп, тісін шықыр қайырасын. Ақын көзі жойылған соң, революция солдаттары оның шығармашылығын құртуға кірісті. 50 жыл бойы Мағжан өлеңдеріне тыйым салынып келді. Шығармаларын тауып алып жойып отырды. Қазақстандықтардың бірнеше ұрпағы ол туралы естігенде жоқ. Ақмоланың әдебиет және баспа губерниялық басқармасына, қырғыз әдебиет және баспа ісі жөніндегі басқарма мәліметінше, Ақмола губерниясында Мағжан Жұмабаевтың қазақ тіліндегі өлеңдер жинағы айналымда жүр. Мұндай баспаны айналымнан шығару үшін шұғыл шара қолданып, тәркіленген даналарды ерекше үкімге дейін сақтаңыздар. Әдеби бірлестік меңгерушісі Кондратов. Бірақ қолжазба өртелгенімен, Мағжанның махаббат пен үмітке, сенімге толы өлеңдері көптеген адамның поэзияны шын қастерлейтін жандардың жадында жатталып қалды. Оның бұдан басқа да еңбектерін қауіпті екеніне қарамастан ақынның әйелі Зылиха сақтап қалды. Я с удовольствием расскажу то, что я знаю. Өзім жақсы білетін адам туралы қуана-қуана айтып бере алам. Ол Мағжан Жұмабаевтың жесірі Зылиха апа. Мәскеуде оқып жүрген студентпін. Үйге келем, анам Фатима мен Зылиха апа алма ағаштың көлеңкесінде отырып, самаурынды ортаға қойып, бастан өткерген оқиғаларды еске алатын. В саду под яблони, под вишни, так в общем, доставили самовар, они пили чай и вспоминали, говорили, делились, так в общем, пережитым. И та, и другая были в гонениях. Екеуі де қуғын көрген адамдар. Зылиха апаның өте сұлу әйел болғаны байқалып тұрады. Сұңғақ бойлы, дене бітімі келісті, қара торы. Шай ішіп болған соң анам, ал енді мына қара кемпірді үйіне дейін жеткізіп сал деп әзілдейтін. Керемет кісі, башқұрт қой деймін. Бірақ күйеуіне сондай адал жан. Ислам ықпалы ғана емес, Мағжанды құрметтеу жағынан өте асқақ мәдениет иесі деуге болады. Башкирка, по-моему, так по роду племени своему, но она абсолютно преданная. Вот не какая-то, это даже не ислам, а не знаю, это высочайшая культура такой абсолютной преданности памяти Мағжана. Здесь, наверное,
Тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл өтсе де, біз шындықты әлі күнге дейін жартылай ғана айтып, немесе үндемей қоя салып жүрміз. Өте маңызды осы мәселені осы жерде көтеру керек шығар. Мұнымен 90-шы жылдардың басында, тәуелсіздік алған алғашқы жылдары әртістерден, ғалымдардан, әдебиеттанушылардан естігенмін. Сәбит Мұханов, Әбділда Тәжібаев секілді қазақ-совет классик жазушылардың шын мәнінде кім болғанын осы бір оқиғадан ақ тани беріңіз. 1938 жылы қазақ әдебиетінің үш алыбы Сәкен Сейфуллин, Ілияс Жансүгіров, Бейімбет Майлин атылды. Болашақ қазақ совет әдебиетінің классиктері атанатын Сәбит Мұханов бастаған топ Көктөбеге көтеріліп осы күнді атап өткен. Қазақ совет әдебиетінің классиктері атанатынына қуанған. Солай болды да, қателеспесем Сәкен Сейфуллинді, Ілияс Жансүгіровті, Бейімбет Майлинді 60-шы жылдар ақтады. Ал Мағжан Жұмабаев олардан кейінірек ақталды. Группа будущих казахских классиков казахской советской литературы по главе с Сәбитом Мұхановым, они поднялись на Коктюбе и отмечали этот день, что теперь они станут классиками казахской советской литературы, что и произошло. А Сәкен Сейфуллина, Ілияса Жансүгірова, Бейімбет Майлинді реабилитировали уже, насколько мне известно, где-то в 60-е годы. А Мағжан Жұмабаев еще поздно. Остаток своей жизни... 96 жыл өмір сүрген Зылиха, ақтық демі қалғанша сүйіктісінің аты мен еңбектерін сақтауға, жаңғыртуға күш салды. Қағаз жүзінде Мағжан 60-шы жылдар ақталғанмен, оның шығармалары тағы 20 жылдан астам уақыт бойы жарыққа шыға алмай жатты. Одақтағы бір топ жазушы ақын еңбектерінің оқырманға жетуіне қарсы шыққан. Вот в этой атмосфере я хочу назвать два имени. Екі адамның есімін атап өткім келеді. Александр Лазаревич Жовтис пен Махмудов. Достары оны Хаха Махмудов деп атайтын. Өте ықпалды профессор, гуманитарлық салалардың хас шебері, филолог, сөздіктер авторы. Жовтис Александр Лазаревич білімі тасыған адам. Ұшқыр ой иесі екені байқалып тұратын. Олар жұмыс істеген кафедрада Жовтис ақын Мағжан Жұмабаевтың өлеңдерін аударады. Махмудов Мағжан туралы жазады. Сөйтіп екеуі «Простор» журналы үшін материал дайындайды. «Простор» журналындағылар Жовтис пен Махмудов әзірлеген Мағжан өлеңдерін баспаға ақшамдайды. Әлемде опасыз адамдардан кенде емес. Енді басылады дегенде өлеңдердің көзін құртады. Бүкіл тиражда Махмудовқа қатаң сөгіс жарияланады. Ендігәрі бұлай жасаушы болма деп ескертеді. Ол өзісінің корифейі еді. Александр Лазаревичті жұмыстан шығарады. Ол ең үздік дәріскерлердің бірі. Кәсіби маман, нағыз ғалым, лингвист әрі әдебиеттанушы болған. Таңғаларлық жағдай. Кітаптар жазған адам, сонда да оны жұмыстан шығарып жіберді. Мир, как говорится, не без подлых людей, так еще нашлись люди, вырвали эти грамми, уничтожили, готовящиеся к изданию, так, к выходу на журнал. Есть тираж, сколько там было. Вот. А этих, ну, конечно, Махмудов, он, ну как, ему строжайший выговор объявили, в общем, так и сразу не могли больше так поступать. Но он все же корифей такой был. А Александр Владимирович уволили. Вот. И он был один из лучших лекторов, профессионал, настоящий ученый, понимаешь, вот лингвистики, вообще, да, лингвистика и литература, это удивительные такие. Вот потом у него и книги пошли, там он, ну, в общем, а он был уволен. Қали Билялов, вот, министр образования. Білім министрі Қали Билялұлы Билялов олардың бәрін шақыртып алады. Профессор Махмудов, Жовтис және тағы бірнеше ғалым бар. Жоғары оқу орында мұндай бассыздыққа қалай жол беріп жүрсіңдер деп айғайлайды. Бәрі үнсіз тыңдап тұр. Жовтис қана Қали Билялыфке үн қатып, сіз қазақ зиялысы емессіз бе? Ал бұл ұлы қазақ ақыны, кешіріммен қараңыз дейді. Қандай ақын? Мағжан Жұмабаев? Қазақта мұндай ақын болған емес. Ешкімге беймәлім. Ол болмаған және болмайды да. Көрдіңіз бе? Министр солай деген. Филология ғылымдарының докторы, профессор, танымал аудармашы Александр Лазаревич Жовтис естеліктерінде осылай деп жазған. Ол Абай еңбектерін Мағжан шығармаларында көп аударған кісі. Өз заманының алдыңғы қатарлы аудармашыларының бірі болған. Ал мұнда басы дауға қалып отыр. Сөйтіп орталық комитет 1968 жылы қаулы шығарған. Онда жиналыстың қате болғаны Мағжан Жұмабаев бұрынғы алаш ордашы, ұлтшыл буржуазия өкілі, сол секілді тағы бірнеше айыбы бары жазылған.
Ал шындап келгенде Мағжан 60-шы жылы ақталса да, осы тақырып сол күйі жабылып қалады. Он много и Мағжана перевел, Абая, один из первых переводчиков того времени. Вот. И здесь вот эта шумиха идет в ЦК, и ЦК выносит постановление 1968 года, что это было ошибочное, это собрание, что Мағжан Жумабаев, он как бывший алашардинец, вот он буржуазный там националист и все эти ярлыки. И на этом закрыли. Хотя он в 60-м году был реабилитирован. Поэт и его творчество были... Ақын есімімен оның шығармашылығы халыққа 89-шы жылы ғана қайтарылды. Дәл сол жылы оның өлеңдерінің жинағы жарық көрді. Осылайша біз оның өткір өлеңдер арқылы артта қалған сол заманның шындығын қайта таныдық. Мағжан дүниеге келіп, қыршынынан қиылған сұрапыл сол бір дәуірдің ақиқаты ақын өлеңдерінде көрініс тапқан. Оның шығармашылығы уақытысына төтеп бере алды. Мағжан жазған дүниелерді құшырлана оқи алатын бізге, жаңа ұрпаққа ақын есімі мен өлеңдерін қараңғы қапастан толық шығару міндеті жүктелген. Себебі ол бізге «Мен жастарға сенемін» деп өсиет айтып тұр. Мен жастарға сенемін. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар, жаннан қымбат олар ғар, мен жастарға сенемін. Алаш айбынды ұраны, қасиетті құраны, алаштың олар құрбаны, мен жастарға сенемін. Мен сенемін жастарға, алашатын аспанға, шығарар олар бір таңда, мен жастарға сенемін.